Барлықтарыңызға сәлем, сіздермен Нурикс. Бүгін бізде 2023 жылы шыққан Вонка фильмі. Фильм Вилли Вонка есімді жас жігіттің кемемен жаңа қалаға келуімен басталады. Бұл қалаға шоколад дүкенін ашуды армандаған жігіт келе салысымен қалтасындағы бар ақшасын оңды-солды шашады. Ол сауда орталығына келіп әндетіп билей бастады. Алайда бұны тек өзінен басқа ешкім көрмейді. Оған күзетші келіп тұтқындамақ болды, бірақ азғантай ақшаға босатады. Түнде қонақ үй іздеп жүрген Вилли соңғы тиынын қайырымдылыққа жұмсайды. Сосын көпір астына келіп отырды. Кішкенеден соң жігітті сырт көзге қу көрінетін Бличер есімді күдікті адам байқайды. Ол өзін таныстырып, тегін қонақ үй бар деп жігітті миссис Краббеттің қонақ үйіне әкеледі. Вонка әйелге өзін сиқыршы ретінде таныстырып, қонақ үй ақшасын аяққа тұрып алғасын төлейтінін айтады. Қонақ үй иесі Виллиге кішігірім әріптермен жазылған ұзын келісімшарт қағазын ұсынды. Ештеңеден күдіктенбеген бала өз қолын қояды. Келіспеген жағдайда Бличердің ұрмақ болғанын байқамады. Келесі күні Вилли сауда орталығына келіп, өткен-кеткен адамдарға өзі жасаған конфеттерін таратады. Оның жарқын презентациясы жергілікті кондитер бизнесмендерінің назарын аударды. Үш конкурент Виллидің конфетінің дәмін көріп, күлкі қылмақ болды. Алайда енді бастап жатқанда шоколад әсер етіп, адамдар қалқып ұша бастайды. Вилли адамдарға шоколадтарын сатты, бірақ та өкінішке орай полиция келіп, бұл жерде заңсыз сауда жасаған үшін бар табысын конфисковать етіп алады. Вилли миссис Краббеттің қонақ үйіне оралып, төлем ретінде тапқан тиынын береді. Бірақ та әйел бұның аз екенін айтты. Сөйтсе келісімшарт қағазында басқа баға, тым жоғары. Жігіт бұндай ақшам жоқ деп еді, алып еркек оны подвалға тастап жібереді. Бұл жерде Вилли секілді алданып қалған бір топ тұтқын заңсыз кір жуып, қарыздарын өтеп жатыр екен. Күн батқасын барлық жұмысшыларды демалу үшін бөлмелеріне жіберді. Жаңа жұмыс күні басталар кезде Виллиге Нудл есімді жетім қыз келді. Қыз әуелде оған қол қоймауын өтінген болатын. Жігіт оған шоколад жасауды үйреткен өз анасы туралы айта бастады. Тек анасы оған ең басты құпияны айтып үлгермей қалған екен. Ол ауырып қайтыс болды. Вилли Нудлға өз шоколадын беріп, қашуға көмектессең, өмір бойына тәттімен қамтамасыз етем деп ұсыныс жасайды. Қызы келісіп, бірге қашу жоспарын құрады. Бұл уақытта полиция бастығы шіркеуге келді. Құдайға жалбарыну үшін емес. Шіркеу подвалында әлгі үш шоколадшының құпия бөлмесі бар. Олар қауіпті конкурент Вонкадан құтылу үшін шоколадқа құмар полицейді сатып алады. Таңертең Вонка мен Нудл қашу операциясын бастайды. Нудл үй қожайынына келіп, киім жуып жатып, бір клиенттің қалтасынан осыны тауып алдық деп Бличердің суретін береді. Әйел суреттің жасандылығына күдіктенбей, серіктесін құпия аристократ деп ойлады. Өзінен жоғары адамдарға миссис Краббет жылу көзбен қарайды. Вонка болса Бличерге келіп, миссис Краббет сізді ұнатады деп, әйелдің жүрегін жаулау үшін өзін қалыпқа келтіру керектігін айтты. Жоспар іске асты. Вонка күзетші итті пайдаланып, мәңгілік қозғалтқыш жасады. Енді басқаларына жұмыс істеп қажет жоқ. Жұмысты автоматтандырып, Вилли жуылған киімдердің арасына жасырынып сыртқа шықты. Нудл оны қалаға шығарғанда сиқыршы оған конфет беріп рахметін айтпақ болады. Алайда бөтелкесі бос тұр. Виллидің ойынша оларды ескі жауы кішкентай адам ұрлапты. Шоколадтың жаңа порциясын дайындау үшін жирафтың сүті секілді ерекше ингредиенттер керек екен. Оны алу үшін екі дос жергілікті зоопаркке келді. Вонка күзетшіні сиқырлы конфеттермен ұйықтатты. Конфеттің эффекті екі бокал вискиді ішкенмен тең. Керекті жирафты тапқан соң Вилли іске кірісті. Осы кезде Нудл ата-анасын ешқашан көрмегенін жеткізді. Олардан тек Н әрпі бар Сақина қалған. Сүт талғасының екеуі зоопарктан шармен ұшып қашты. Бұл арқылы полиция бастығының көзіне түседі. Полиция олармен жеке кездесу үшін бұзақылар қонған жерге барады. Вилли Нудлға қашуын өтінді. Өзі полицейге ұсталады. Ер адам Вонканың басын мұзды фонтанға тығып, саған да сенің шоколадыңа да ешкім қуанышты емес деп кетуін ұсынады. Баланың кетпейтінін біліп, басынан дубинкімен ұрды. Осылай басына тез жететініне сенімді. Миссис Краббеттің подвалына келгесін, Вилли жаңа достарына шоколад бизнесін ашқысы келетінін айтты. Тұтқындағылардың бірі жергілікті шоколадшылардың бірінде есепші болып жұмыс істегенін жеткізді. Ол қаладағы үш алпауыт компанияның құпия түрде бірігіп, төмен сападағы шоколад сату үшін келісіп алғандар туралы біледі екен. Оларда шіркеудің астында шоколад сақтайтын үлкен қойма бар. Шіркеуді папа Джулиустан бастап, басқа да жемқор шіркеу қызметшілері күзетеді. Кешке Вилли мен Нудл полицейлерге ұсталмайтындай қып шоколад сатып, қарызды жабуды ойлауда. Келесі күннен бастап Вилли серіктестерімен бірге шоколад сата бастады. Тура есірткі сатқандай. Шоколадтың әсері бұрынғыдай керемет. Адамдардың көңіл күйін көтеріп, ерекше қуаныш сыйлады. Полицейлерден оңай қашу үшін олар құбыр жолын таңдады. Алайда полиция бұл әдісті де біліп қойды. Әрбір қақпаға бірнеше адамнан тұратын күзет орнатты. Кешке Нудл сауатсыз Вонкаға оқуды үйретеді. Түнде Вонка конфет ұрлайтын кішкентай ұрыға тұзақ құрды. Тұзақ іске асып, ұры ұсталады. Бұл Умпа-Лумпа аталатын кішкентай тіршілік иесі болып шықты. Вонка оған менде нең бар деп сұрақ қойғанда, Лофти, сен менің өмірімді құрттың деп жауап береді. Сөйтсе бұрын Вонка Лофти күзету керек болған какао өсімдігін ұрлаған екен. Бұл үшін тайпасы оны қуып жіберді.
Қайта оралу үшін какаоны қайтаруын бұйырды. Осылайша кішкентай адам кек қайтарып жүр екен. Вонка ақылға салып, бұл сұрақты шешуге келісті. Алайда Лофти қулыққа басып, барлық конфет ұрлап әкетеді. Келесі күні Вилли Нудлға кешегі оқиғаны айтты. Алайда қыз сенбейді. Нудл және басқалары сиқыршыға тосын сый жасады. Олар сауда орталығынан бос тұрған дүкенді жалға алды. Барлығы ішті реттеу үшін жұмысқа кірісті. Бұл уақытта полиция бастығы мен 3 шоколадшы оларды аңдуда. Сұмдық жоспар құрып, олардың бірі Артур Слизверт миссис Краббетке келіп, қашқындар туралы бар құпияны жайып салады. Келесі күні Вонка жаңа дүкенінің есігін ашты. Алғашқы клиенттерде көп күттірген жоқ. Іште бәрін ертегідегідей ғажайып қылған екен. Тәттіден дәм татқан әрбір адам көптеп сатып алуға кезекке тұрды. Алғашқы сатып алушылар дүкеннен шығайын деп жатқанда, шоколад біртүрлі эффект бере бастайды. Конфетті жеген адамдарға шаш пен сақал өсе бастады. Вилли әлдебіреудің шоколад құрамына қоспа қосқанын бірден түсінді. Ашулы адамдар дүкенді өртейді. Слизверт болса жоспарының іске асқанына қуанып қарап тұр. Вилли бұның артында шоколад картелінің тұрғанын білді. Достары дүкенді қайта жөндейтіндерін айтты. Алайда кондитердің мүлдем көңіл күйі жоқ. Барлығы кеткен соң дүкенге 3 шоколадшы кіреді. Олар балаға мәмілеге келуді ұсынады. Бизнесмендер миссис Краббетке жұмыс істейтін барлық тұтқынның қарызын өтеп бермек. Әрине бір шартпен. Вонка жұмысын қойып, дәл қазір қаладан кетуі керек. Вилли келісуді шешті. Шоколад картелі жігіттің кеткеніне толықтай көз жеткізу үшін кемеге шығарып салды. Кемеде Вонка Лофтиді кездестірді. Умпа-лумпа оны әлі аңдып жүр. Кішкенеден соң Вилли қолынан Слизверттің сақинасынан қалған ізді байқайды. Бұл Нудлдың мойнындағы сақинаға қатты ұқсайды. Жігіт қыздың қауіпті екенін сезді. Ол бағытты өзгерту үшін капитанға келгенде кеменің бомбаланғанын көреді. Вилли мен Лофти кемеден табандарын жалтыратты. Кеменің жарылғанын 3 шоколадшы бақылап тұр. Және полиция бастығына қызметі үшін үлкен шоколад порциясын сыйға тартады. Бірақ бұл соң емес. Слизверт шынымен де тұтқындардың қарызын өтейді. Тек Нудлдан басқасын. Фабрика басшысы қыздың бостандықта жүргенін қаламады. Сондықтан миссис Краббетке қызды өмір бақи тұтқында ұстау үшін ақша төлейді. Қыз ашуланып, біз ойдан шығардық. Бличер ешқандай да аристократ емес деп айтты. Алданғанын түсінген әйел оны тауық қораға қамайды. Кішкенеден соң есікті біреу қақты. Вилли және басқалары құтқаруға келген екен. Оларда сұмдық жоспар бар. Қысқасын айтқанда, есепші ер адам айтқан бизнесмендердің шоколад қорын тонамақ. Тонау жоспарын орындау үшін Вонка зоопарктегі жирафты ұрлады. Ал Нудл папа Джулиустың қалтасына арнайы шоколад салып жібереді. Жануар шіркеу есігіне келді. Қақпаны ашқан бойда жираф ішке кіріп, монахтардың бәрін паника қылады. Оның бар ойы Джулиустың қалтасындағы тәттіні жеу. Шіркеу қызметшісі жануар аулаушыларын шақырды. Алайда трубканың ар жағында Вонканың командасы. Вонка және басқалары аулаушылардың атын жамылып шіркеуге келді. Басқалары жирафты іздеп жүргенде Вилли мен Нудл күзетшіні конфетпен масқылап құпия лифтіге кіреді. Төменге түскесін сейфті ашты. Ішін ақтарып шоколадшылардың артын ашатын дәлел іздейді. Бұл уақытта Слизверт шіркеуге келе жатыр. Ол радиодан шіркеудегі қолаңсыз оқиғаны естіп, бірдеңенің дұрыс еместігін сезеді. Вилли мен Нудл есеп кітаптарын тапқан сәтте бизнесмендер де келді. Слизверт Нудлдың ағасының қызы екенін мойындады. Мойындағы сақина отбасылық екен. Жұбайы өлгенде әйел сәбиін Слизвертқа тастайды. Ер адам болса оны миссис Краббетке тапсырып, барлығын құпияда ұстау үшін көп ақша төлейді. Осылай жасаса ғана қыз болашақта бизнеске үміткер бола алмайды. Қою алтынның иелері екі досты шоколад қоймасына қамайды. Вонка өтініш ретінде қолында қалған соңғы шоколад порциясын лақтырып сақтауларын өтінеді. Картел есікті құлыптап құбырды іске қосты. Ішке тонналап шоколад аға бастады. Аз уақыт ішінде қойма толып, екеуі қиын сәтке тап болады. Олар көмекке шақырды. Алайда оларды тек 3 сұмырай ғана естиді. Олар банкыны қоқысқа тастап, ештеңе болмағандай кетіп қалды. Вилли қыздан осындай бәлеге келген үшін кешірім сұрады. Үміттері енді үзіле бергенде көмекке Лофти келді. Байғұс Джулиусты ұйықтатып, төмендегілерді тірі өлімнен құтқарады. 3 бизнесмен шіркеуден шығып, тегін тәттіге семіріп алған жемқор полицейді кездестіреді. Дәл осы кезде үстері шоколадқа боянған Вонка мен Нудл есеп кітапты офицерге береді. Полиция офицері бизнесмендерді қылмыстық келісімшартпен жемқорлыққа айыптап, тұтқындауды бұйырады. Олармен қоса десертке сатылған өз бастығында. 3 бос қашпақ болғанда, Вонканың шоколады эффект беріп, олар аспанға қалқи бастады. Бірінің артына бірі жабысып әрең тұр. Сол кезде Вонка командасына бұйрық беріп, қордағы барлық шоколадты аспанға шашады. Шоколад жемқор аферистерді қағып жіберді. Халық деген шоколадқа қарық болды. Ал Вилли қуанып қарап отыр. Ол қалтасынан сыртын анасы жазған шоколадты шығарып ашады. Ішінде анасының басты құпиясы жазылған алтын парақ бар. Ол жерде ең бастысы шоколад емес, оны кіммен бөліскеніңіз деп жазылған екен. Оқып болып жігіт құттықтап жатқан өз анасын көрді. Құттықтап болып анасы әп-сәтте ғайып болды. Вонка плитканы сындырып достарына бөліп берді. Сосын Нудлға анасын тапқанын жеткізді. Вилли қызды университет кітапханасында жұмыс істейтін анасына келеді. Лофти қайтадан пайда болды. Умпа-лумпа ұрланған какаоны өтемейінше кетпейтінін жеткізді. Вонка оған банка толы конфет сыйлайды.
Лофти кетпек болғанда Вонка оған болашақ фабрикасына басты дегустат болуға шақырады. Олар бірге тау шыңындағы қамалға келгенде Вонка болашақ фабрикасын қандай қылып салатынын елестетеді. Дәл осы жерге көптеген жылдан соң Чарли атты бақытты бала келетін болады. Осымен видео аяқталды. Егер де видео ұнаса лайк басып, арнаға тіркеліп кетіңіз. Арнамыздан шығатын келесі видеоларды жібере алмас үшін қоңыраушаны басып қойыңыз. Сіздермен бірге болған Нурикс. Келесі кездескенше.